Все, запись пошла. Құрметті кәсіпкерлер, әріптестер, біз бірінші оқытуымызды бастадық өткенде. Ол жақта біз қазіргі таңда дизайн упаковка бойынша кішкене бір рекомендациялар берген болатынмын. Сіздерге үлкен рахмет. Қазір біздің осы жеңімпаздардың арасынан осы бір аптаның ішінде, бірнеше күннің ішінде көптеген мына үйге берген тапсырмаларды орындап жатыр, маған жіберіп жатыр, өте керемет. Коллеги, по итогам первого нашего тренинга по дизайну упаковки было домашнее задание, там вот очень много наших коллег скидывают фотографии, классно, уже есть какой-то результат, это очень важно, потому что у нас вот этот интерактив. Наша задача такая, я не хочу, чтобы мы не можем постоянно всю жизнь как бы делать какие-то дизайн и так далее. Хочется максимально научить тем навыкам, которые очень быстро можно научиться, и это можно очень быстро делать. Так что наша задача состоит в этом. Сегодня второй тренинг, мы продолжаем. Сегодня не все раскроем, но постараюсь несколько рекомендаций по Инстаграму дать. Подготовил для вас презентацию. Сіздерге назарларыңызға қазір бір презентацияны көрсетемін. Бүгін Инстаграм бойынша кішкене тренинг жүргізейік. Бұл барлық ақпаратты деп айта алмаймын, бірақ соның ішінде біраз подсказкалар бар, соларды қолдансаңыздар өте күшті болатын еді. Так, давайте демонстрация экрана. Так, әрі қарай міне бастаймыз. Қазір мен сіздерге бір минут, қазір запись осындай болу үшін. Қараңыздар, бірінші. Ең бірінші жобаны бастап жатқан кезде әрбір тренингте мен мынаны көрсетіп жатырмын. Ниет, мақсат, цель деп жазып жатырмын. С каждого тренинга мы должны всегда, у нас должна быть своя стратегия, желание, цель каждого проекта. И это очень важно, потому что мы не должны, как говорится, думать всегда одним днем, неделями, месяцами. Мы должны стратегически думать, что будет через год, через 2-3. Так что вот я всегда в каждом тренинге показываю, что цель нашего, стратегическая цель нашего проекта, работы с вами. Үлкен мақсатымыз, үлкен бір не дейді, ниет дейді, бұл сіздерді кішкентай ауылда жасап жатсаңыздар, оны әрі қарай халықаралық деңгейде сіздің өнімдеріңізді көрсету. Халықаралық деңгейде тек қана бір шетелге алып баруда емес, халықаралық деңгейде қымбат осы сіздер өнімдеріңізді, бағаларыңызды көтеріп, соны үлкен осы бағалы жасау, оны табысты бар азаматтар көбірек алса деген ниетті көздеп отырмыз. Осыны сіздердің күнделікті біліп жүріңіздер, соған сіздерге көрсетіп жатырмын. Главная стратегия – это микропроект, который делается в ауле, в районе, сделать международным форматом. Но международно это не говорит о том, чтобы как айфоны продавались, как телефон, а вопрос в том, чтобы ваша продукция смотрелась как международный формат, продавалась, люди знали, что у нас, оказывается, есть в районах, в аулах такие продукции, и очень много людей, соответственно, будет покупать. Вот наша цель такая, визуально, пусть она находится в том же, Хостанае, Чимкенте, Туркестане, Жетсу и так далее, но визуально оно будет выглядеть очень международного формата. Теперь три задачи, мы перед собой ставим. Бірінші, бұл үш мақсатты көздеп отырмыз. Бірінші, сіздердің білімдеріңізді арттыру. Екінші, сіздердің навыктарды кішкене жетілдіруіміз керек. И үшіншісі, біздің мақсатымыз бұл сіздердің сату мөлшерлерін көбейтуіміз керек. Три задачи мы перед собой ставим. Повысить знания. Вы должны... Просто у нас иногда бывает такое, что знания доступны только в больших городах или кто двигается в Астане, в Алмате. Наша задача максимально те знания, которые преподаются, предоставляются в больших городах, должны быть доступны для вас. И мы то, что я вам делаю слайды и так далее, это стоит дорого, где-то недоступно или, наоборот, проводится в основном в больших городах. Соответственно, хочется, желание такое, чтобы вы именно в маленьких городах, в наших аулах повысили знания, навыки улучшили. Навыки – это уже практически такие вещи. И, соответственно, продажи. Продажи будут, настроение супер будет, и
дальше будем очень активно развиваться. Итак, по Инстаграму. Первая как бы, задача, которую вы должны знать, это Инстаграм сейчас не является просто социальной сетью. Қазіргі таңда біздің Инстаграм деген парақшамыз бұл қыз балдар, жастар көретін жай ғана бір әлеуметтік желі емес. Қазіргі таңда бұл не дейді, ақшасыз, ақшаны талап етпейтін кәдімгі сауда-саттық алаңы. Егер де біз өткенде айтып жатырмыз ғой, бізде базарларымыз бар, басқа ана шетелге сататын үлкен бір алаңдар бар, Алибаба дейді, ары қарай ол жақта ақша төлеп өнімді сату керек. Ал бұл Инстаграм қазіргі таңда біздің Қазақстанда, басқа шет мемлекеттерде Инстаграм арқылы көп өнімдерді сатуға болады. Осыны сіздерді кәдімгі назарларыңызға қоюыңыз керек. Себебі біздің көп кәсіп ханымдар ауылда тұратын, аудандарда тұратын балдарға Инстаграмды беріп қойған, бірақ ол өздері кішкене ішінде не бар екен көбінесе пайдаланбайды. Сол себептен біздің мақсатымыз сіздерде сол туралы ой қозғау, сол туралы сіздерге направление, шпаргалка беру. Многие у нас, особенно предприятия, которые находятся в аулах, в районах, они в основном дети используют Инстаграм, а они так максимально активно не используют. В основном думают, что это такая больше развлекательная часть. Инстаграм сейчас это не соцсеть, это торговая площадка для вас бесплатная. И первое время можно без затрат очень активно продавать там товары. Это есть результат, я вот сегодня вам покажу. Что оған көп қаражат талап етпейді. Қазірдің өзінде көп біздің үлкен кәсіпорындар сол жақта кәдімгі өз өнімдерін сатып жатыр. Келесі, как часто надо выкладывать информацию? Смотрите, это очень важный вопрос. Первое, как часто, хотел бы вот на 3 вещи заострить внимание. Первое, в Инстаграме вам нужно обязательно, вот я прошерстил, да, мен көп Инстаграмдарыңызды қарадым, өзімізде де қазіргі таңда көп әріптестердің Инстаграмдарын қарап жатырмын. Көбінесе біздерде, егер ол өнімді шығарса, бір кішкене өнімді шығарса, ол тек сол туралы өнімді көрсетеді. Басқа ешқандай ақпарат жоқ. Сонымен бірге осының мақсат ретінде, осыны жетілдіру ретінде мен 3 талап сіздерге кәдімгі қойып жатырмын. Бірінші, сіз Инстаграмда өзіңіз туралы ақпаратты беруіңіз керек. Коллеги, смотрите, я вот прошерстил многие Инстаграмы, ваши посмотрел, у нас многие коллеги есть, которые все в основном используют Инстаграм как просто выставляя там фотопродукцию, как бы в основном там неодушевленная фотопродукция выходит, там что производит от соков, там пастилатов и так далее, какую-то сухофрукты, кто-то там. Перед вами ставим 3 задачи, которые вы должны максимально использовать. Это международный опыт. Первая задача, вот с левой стороны вы видите, нужно обязательно в Инстаграме выкладывать информацию о себе. Кто вы? Вы производители. У вас очень много есть резюме, как говорится, да, то есть вы пришли к этому проекту, открыли. Кто вы? Может быть, вы там человек с высшим образованием, который в ауле делаете это производство. Вы, может быть, без высшего образования, но имеете опыт, пришли уже там на протяжении 3-5 лет к этому производству. Вы семьянин, у вас дети, вы должны про себя максимально рассказывать. Это очень важно сейчас, потому что международные компании, которые вот работают в Инстаграм, они что говорят? Нужно показывать, кто производит. Люди должны видеть человека, особенно вот нашу предпринимательницу, которая находится в районе, кто она. Когда он визуально увидит, вот наша предпринимательница, вот она производит, я ей верю. Весь вопрос, который о себе, мы должны максимально, чтобы люди, которые будут покупать, и люди дистрибьюторам, которым мы будем предлагать, чтобы они верили нашим производителям, чтобы они увидели воочию, вот у нас, оказывается, вот Мария Шапай, неден Қызылордадан, вот в таком-то ауле, Сырдария ауданынан, осыны өнімді шығарады екен, өзі шығарады екен ғой, ол керемет, біз оған сенеміз дейміз. Вторая задача, которую нужно обязательно, о производстве, о вашем цеху, о вашем оборудовании, то есть где вы делаете свою продукцию. Это очень тоже важно, потому что у нас иногда бывает такой момент. Я вам расскажу пример. На прошлой
тренинге я вам говорил, в Чимкенте, вот когда я работал директором палаты предпринимателей, было всего лишь там 5 цехов по производству обуви. Сейчас на протяжении там 6-7 лет уже 18, уже приближается к 20. И мы большой упор сделали, когда были вот 5 наших производителей, показывали цеха. Показывали цеха. Почему нам нужно показывать цеха? Потому что там тоже работают люди, там тоже работает семья, как бы ваши помощники и так далее. А производство почему? Потому что когда человек видит, когда он делает, вот вы делаете натуральную продукцию, у нас же как этот, бізде Қазақстанда сіз шығарып жатқан өнімдеріміз, біз айтып жатырмыз ғой, біздің жергілікті неден сырьедан шығаратын біздің тауар, біздің өнім. Біз осы цехта шығарамыз, үйде шығарамыз. Соны көрсетуіміз керек. Не надо стесняться там, где-то, может быть, вы на кухне делаете, может быть, у вас цех там некрасивый и так далее. Ничего страшного. Потихоньку, шаг за шагом, степ-бай-степ, как говорится, кирпичик за кирпичиком, вы будете, ну, как бы, ну, мы сделаем так, что у вас цеха будут очень крутые. Но сейчас уже нужно показывать. Потому что это тоже очень важно. Потом мы вместе с вами проговорим, как мы будем уже в домашнем задании. Я вам покажу, как можно это красиво все преподнести. Вторая задача о производстве. Третья о продукте. Нужна информация, но многие выставляют как просто показывают вот, товар. Вот мы сделали пастилат, мы сделали там такой-то сок. Вот состав такой-то, такой-то, покупайте и так далее. Тоже нужны видео, краткие видео о продукте, и вы должны рассказывать, вот почему вы пришли к производству этого пастилата, почему вы пришли к производству именно осы кілемдерді не үшін шығарасыздар, кілемшіктерді. Осындай біздің мына Маңғыстау облысынан біз семейная пара түйенің сүйегінен көптеген мынандай бұйымдар жасайды. Сол туралы айтып беру керек. Тек қана оның выставлять етпеу, ол туралы кішкене ақпарат беру керек. Ол не себептен сүйектен? Себебі оның мына түйенің сүйегі ол қазір доступный, немесе оның осындай характеристикасы бар деген сияқты көптеген мәліметтерді беруге болады. Очень много информации можно предоставлять о продукте. Потом мы будем вот, по итогам, когда будем давать домашние задания, максимально будем вас учить, как это предоставлять. 3 задачи о себе, кто вы, по образованию, как вы к этому пришли, какая у вас семья, что вы, какие навыки развиваете. О себе должна быть информация. О производстве, это вот в вашем цеху, пусть маленький, пусть такой мини-цех, микроцех, ничего страшного, надо его показывать. Люди должны видеть, что мы доверяем, вот это реально делается в этом ауле. Должна быть реальность. И 3 о продукте, побольше информации. Поехали дальше. Там есть еще как бы задачи, но это потом. 3. Подсказка, запишите, пожалуйста, выкладывайте минимум 1-3 постов в день. Нужно к этому. Если вы только начинающий, егерде сіздер инстаграмды енді ашып қолдасаңыздар, бір рет күніне пост, фотография, видео беруге болады. Бірақ күніне болашақта құдай қаласа 1-2 айдан кейін, 1 айдан кейін былай айтайық, кемінде 3 рет 3 пост беруіміз керек. Бағана мен сізге көрсеттім ғой, мне о себе, о производстве. Это уже 3 направления, которые мы можем каждый день выставлять в наш Инстаграм. Это торговая площадка. Здесь вот я хочу вам сказать, что Инстаграм – это не просто какой-то там магазин. Вот вы не должны разделять. Вот смотрите, есть компании, крупные компании, которые открывают Инстаграм просто как магазин. У них и так все уже развивается, деньги есть, они просто для, как говорится, для презентации своей продукции выставляют как магазин больше. Ваш Инстаграм – это такая активная семейная торговая площадка, где вы, вот фишка, то есть мы крупных компаний, я вам потом вот в будущем сейчас вот следующие слайды покажу, очень много есть большие компании, которые просто там выставляют и говорят, ладно, у нас вот такие люди работают, вот у нас такая-то продукция, такая правда. Но это, знаете, он этому посвящает, ну, как на работе.
там 5 часов посвящает, 8 часов находится на работе, все, он уходит, вечером, суббота, воскресенье, он дома со своим. А вы же каждый день находитесь в этом цеху, где-то у кого-то дома и так далее. Вы каждый день живете этой продукцией. Соответственно, ваш Инстаграм должен быть тоже, это как презентационная площадка, торговая площадка вашей продукции, вашей деятельности, вашей команды, вашей семьи. Сіздердің бұл Инстаграм парақшаларыңыз жай ғана бір демонстрационный бір магазин емес. Бұл кәдімгі сіздің тіршілікті көрсететін сауда-саттық алаңын соны жасаймыз. Инстаграм, вот я внизу прописал, Инстаграм любит, когда вы очень активный пользователь. Қазіргі таңда, егер Инстаграмда көбірек адамдар пайдаланып, мен осы өнімді сатып аламын деген ниет болса, бірақ сіздерді парақшаларыңыз кішкене активны болады. Активны болу үшін сіз осындай бір кемінде 3 посттарды күніне беруіміз керек, оны әрі қарай біз сіздерді үйретеміз. Сіздермен бірге жасаймыз, енді біз рекомендация береміз, сіз енді өздеріңіз жасайсыздар, бірақ біргелікте сіздермен бірге жұмыс жасауға ниетіміз болып отыр. Келесі. Кто и как должен размещать там информацию? Кто и как должен размещать? Кім және қалай ақпаратты осы Инстаграм парақшаларына енгізуіміз керек? Қараңыздар. 3 бағыттан құралады. Бірінші, сіздер өздеріңіз. Вы сами должны размещать информацию. Ну, я вот смотрю, из 60 наших финалистов большинство сами размещают. Это классно, молодцы. Но есть еще пару наших предпринимателей, которые только-только сейчас открывают, но они должны сами учиться. Я вот даже вот этот дизайн, который вам предоставляю, сам свой Инстаграм, өзімнің Инстаграм парақшамда мен өзім жүргіземін. Не себептен өздеріңіз жүргізуіңіз керек. Вы должны все проводить через себя. Потому что вы как производители, сіздер білесіздер ғой, сіздер өнімді жасаған кезде пастилат немесе басқа өнімдеріңізді, осы жүннен жасайтын кілемшіктерді, басқа көптеген біздің өнімдеріңізді жасаған кезде сіздер өздеріңіз кәдімгі не дейді ана бармақтармен соны сезіп қалай болатынын сіз кәдімгі үлкен ниетпен жасайсыздар. Сол себептен Инстаграмда өздеріңізді бір үйреніп көріңіз керек. Қазір таңда ешқандай қиындық жоқ. Коллеги, никакой сложности нету. Сейчас все, почти 100% у нас в Казахстане, от опашек до молодых, могут пользоваться Каспий приложением. У меня даже вот, вообще, как говорится, не студенты, а школьники даже открывают там Каспий, да, и пользуются. То же самое Инстаграм. Ничего сложного, надо к этому учиться, шаг за шагом, степ-бай-степ. Вы сами размещаете. Второе, нужно найти помощника. Вот я здесь подсказку сделал. Дочка, сын, сестра, родственница, партнерша, қастарыңызда бір жеңгеңіз бар, бірге істейтін адамдар, оны да әрі қарай кішкене жұмылдыру керек осы Инстаграмға. Сіздердің қастарыңызда болашақта, енді қазір болса өте керемет, болашақта сіздің қасыңызда бір көмекші керек. Ол көмекші Инстаграмда әрі қарай былай информация, ақпаратты беретін қызыңыз болуы мүмкін, ұлыңыз болуы мүмкін, сіңліңіз болуы мүмкін, мына не дейді, қайын жұрт бір қасыңызда істейтін азаматтар болу керек, азаматшалар болуы мүмкін, бірақ олар болу керек. Көбінесе жас балдарды қараңыздар, себебі жас балдар кішкене тез оны істей алады да, сол себептен қастарыңызда бір осындай кеңесші, көмекші керек. Ал болашақта әрі қарай дамыған кезде мы потихоньку постараемся, чтобы там через год-два у вас была команда. Команда, не так сложно найти команду, которая бы, это вот когда мы познакомим вас с дистрибьюторской компанией и так далее, может быть, мы вместе сделаем, как бы объединим, чтобы они тоже помогали раскручивать. Почему осында қайтадан айтып кетейін? Инстаграм бұл кәдімгі сіздердің онлайн-магазин. Кәдімгі үйіңіздің жанында, ана ауылда тұрады ғой, үйінің ішінде магазині бар, өзі сол үйде тұрады. Сол үйден кәдімгі көп өнімдерді сатады. Инстаграм сейчас вы должны заострить внимание. Это ваш как бы домашний магазин, но онлайн. То есть это, вы знаете, в аулах, да, вот когда в ауле ходишь, дома находится магазин, они сами живут в этом доме, и рядом в любой момент 24 часа работает магазин, в любом моменте, если даже до ночи закрыт, приходит там, срочно там хлеб нужен и покупает. То же самое у нас Инстаграм должен превратиться в такой онлайн, постоянный магазин. Ничего сложного, ешқандай қиындық жоқ. Так, келесі.
Как нужно, как бы, я посмотрел ваш Инстаграм, многих, да, и пример тоже покажу. Смотрите, вот я басында да айтып өттім, я вначале отметил, что у вас в основном продукция выставляется. Нужно фотографировать продукцию с близкими людьми. Обязательно в Инстаграме должен присутствовать человек. Инстаграмда парақшаларыңызда осы өніммен бірге азаматша болу керек. Мен сіздерге рекомендация берейін. Сіздер балдарыңыз бар, кішкентай немерелеріңіз болуы мүмкін, немесе басқа, или соседтің қыздары балдары қастарыңызда келіп тұратын. Сіздің өніміңізбен бірге соларды түсіріңіздер телефонға, ешқандай қиындық жоқ. Себебі қазіргі таңда үлкен бір не дейді, үлкен компаниялар стратегия нужно, когда человек видит, что другой басқа азамат осы өнімді алып кәдімгі осыны пайдаланып суретке түсіп жатқан кезде сол адамға сенеді. Сол себептен сіздің парақшаларыңызда мен өткенде көп қарадым, көбінесе 90%-ында тек қана продукция, тек қана неодушевленный как бы, өнімдер тұрады. Сіздердің ішінде адамдардың кәдімгі энергиясын кіргізуіміз керек. Сол себептен рекомендация. Қастарыңызда кім балдарыңыз бар, немере, немесе қарындас сіңілдеріңіз болса, соларды сол өніммен түсіруіңіз керек. Сонымен бірге өзіңізді түсіріңіз. Кәдімгі әп-әдемі. Себебі біздер көбінесе ханымдарымыз, кәсіпкерлеріміз выставка жәрмеңкелерде түседі. Ал Инстаграмды ашып қалсаң, ол жақта жоқ ол информация. Көбінесе жай ғана бір осындай неге выставкаға қатыстық, көрмеге қатыстық, басқа информация жоқ. Кәдімгі өнімдеріңіз бар, аласыз да сол өніммен бірге суретке түседі. Әртүрлі жағдайда. Футболкамен, без футболка, кәдімгі немере кішкентай балдарды егер өнімдеріңізбен түссе, қазіргі таңда сенім 3 есе артады. Қазіргі осы анализ, осы Инстаграмның не дейді, Инстаграмның қазіргі таңда үлкен бір аналитикасы талдауы бар. Егер сіздің балаңыз, сіздің немереңіз сол продукциямен, сол өніммен суретке түсіп, осыны жеп жатса, осыны пайдаланып жатса, адамдар сенеді. 3 есе саудаңыз көбейеді. Сол себептен бірінші рекомендация осындай. Тағы бір айтады. Вашим да, мына жерде жазып қойдым, близких людей, в вашем инстаграме должны быть люди. Ваша любой, қараңыздар, осында үлкен бір не дейді, философия жатыр. Сіздің қазір шығарып жатқан процесс, қазір шығарып жатқан цехтарыңыз, бұл семейный бизнес. Енді семейный бизнес деп қалай айтылады? Тек қана осы тек менің қасымдағы жұбайымен немесе басқа балдармен істейтін бизнес емес, кәсіпорын емес. Сіздің қасыңызда өзіңіз сияқты ойлайтын единомышленник дейді ғой, қастарыңызда помощник, кеңесшілер, немесе соседпен бірге, басқа не дейді, подружкамен бірге істеп жатқан цех болса, оның өзін кәдімгі семейный бизнес дейді. Сол семейный бизнесті біз Инстаграмда көрсетуіміз керек. Главная задача сейчас, вот что такое, вот здесь я отметил, любое дело – это семейный бизнес, то, что вы делаете. Семейный бизнес – это не только когда вы чисто в семью делаете, муж, жена, дети, а семейный бизнес – это когда 2-3 человека объединяются, единомышленники, родственники, не родственники, рядом, как одна команда производится, все, одна команда, они должны вот себя чувствовать как семья. И это нужно в Инстаграме показывать, этому нужно учиться. Потихоньку мы шаг за шагом вас научим, как это делать. Если мы это сделаем, я даже пример покажу крупных международных компаний. Они обязательно включают туда, там, фотографируют людей, которые там знакомы и так далее. И результаты очень классные, очень высокие. Соответственно, вот философия семейный бизнес, семейный такой корпоративный, командный бизнес. Обязательно должны быть люди, обязательно нужно детей, внуков или кто есть. Ну, надо постараться их тоже вовлечь, чтобы они, может, гости пришли домой. Говорят, вот вы им подарок дали. Вот, балам, саған кішкене подарок, мен осындай өнімді шығарам. Соны суретке түсіріп, ата-анасынан давайте, мен өз парақшама берейін, соны суретке түсіріңіз, Инстаграмға беріңіз. Ешқандай қиындық жоқ, ешқандай не дейді, ешқандай қиындықпен осыны жасауға болады. Келесі, фишки Инстаграм. Смотрите, енді араларыңызда кішкене бұрын Инстаграммен пайдаланып жатқан азаматтар бар.
оның ішінде қазіргі таңда Reels, басқа нәрселер білетін азаматтар бар, бірақ арасынан енді ашып жатқан азаматшаларымыз бар. Среди вас есть люди, которые уже более-менее, наши коллеги, которые уже более-менее пользовались, знают Инстаграм, но некоторые только-только открывают и не знают, что такое Reels, краткий текст. Но вот здесь фишки, которые вы должны, я потом вот эту презентацию тоже вам скину. Что такое Reels? Нам нужно обязательно краткие видео снимать в Instagram и выкладывать в формате Reels. Там есть такая функция, кнопка, я вам как бы потом покажу. Сейчас вот дальше покажу. В Reels нужно обязательно снимать краткое видео. Вот то, что я вверху говорил там о себе, о продукции, но выставлять как рилзы. В рилзе какая фишка есть? Фишка там не до 1 минуты можно снимать ролик, а можно туда там, до 5 минут, да даже до 10 минут размещать, там вроде до 5 минут. Так что 1, 2, 3 минуты до 5 минут можно рилсы снимать и выкладывать. Это очень тоже важный момент. Текст краткий. Иногда у нас бывает такой момент. Бәрі ақын болып кетеді да, біздер инстаграмда ашып қалсаң кәдімгі үлкен бір текстті жазады. Мен сіздерге кейін әрі қарай үйретемін. Краткий текст, небольшой, 2-3 абзаца. Я даже примеры покажу, где нам нужно именно использовать краткий текст точечно и обязательно есть такие фишки, как текст этот правильно между собой разделять. Обязательно между ними должен быть пробел. Бізде текстті жазған кезде осы өнім туралы көп ақпарат керек емес ол жақта. Кәдімгі 2-3 абзацтан құрайтын бір сөйлемдерді жазуымыз керек. Бірақ олардың араларында кішкене не дейді, пауза, араларында пробел болу керек. Оны сіздерге үйретемін, ешқандай қиындығы жоқ. Обязательно в продукции, в фотографиях по продукции обязательно нужно указывать цену продукции. У нас иногда вот так. Қазір таңда өткенде мен, например, өзімнің сторизде сіздердің өнімдеріңізді беріп жатқан кезде менен көп адамдар бағасы қанша, қайда істелінеді деп менен сұрайды. Бағасы қазіргі таңда өте керек нәрсе. Оны обязательно қосу керек. Обязательно добавляйте цену продукции. Потом мы, может быть, каждый Инстаграм будем как бы разбирать. Телефону нужно обязательно. Понятно, у кого-то вот в Инстаграме в главной строчке видны там телефоны, но у некоторых нету этих телефонов, это туда надо поставить. Потом там есть в Инстаграме фишка такая, чтобы вот телефон, когда устанавливаете, можно сразу позвонить. Позвонить через WhatsApp. Оны сіздерге как бы кейін көрсететін боламыз, қалай оны жасауға болатын. Научиться снимать сторис. Сторис – это краткие истории, видео истории. Нужно тоже научиться. Это тоже очень важно. И нужно научиться добавлять музыку. Не все добавляют музыку. Вот вы видео сняли, где-то просто, может быть, там, лишние такие какие-то разговоры, но продукция, например, интересна. Вот здесь нужно уметь добавлять интересную музыку. Фишка в Инстаграме – самая современная музыка. Қазақша болсын, орысша болсын, шетелше болсын, ішінде бар, соны әп-әдемі музыканы таңдаудың өзі кәдімгі адамдарды внимание жасайды. Сол себепте соны да сіздерге үйретеміз, бірақ сіздерді соны кәдімгі қарап жасауымыз керек. Қайтадан айтамын, біздің Марияша апайлар, үлкен апаларымыз, Инстаграмнан қорықпаңыздар. Кәдімгі біздің Каспий банктың приложениесі бар, соған ұқсас ешқандай қиындық жоқ. Я вот, особенно для нашего взрослого поколения, у нас Марияша апа есть, вот другие люди, не бойтесь использовать Инстаграм, это не сложно, так то же самое, как WhatsApp, но там есть как бы свои какие-то нюансы, которые нужно потихоньку учиться. Каспий банк сияқты, как Каспий банк, там ничего сложного, потихоньку, шаг за шагом можно к этому быстро-быстро научиться. Теперь примеры, как сделать лучше. Да, вот я несколько примеров посмотрел. Смотрите, вот у нас есть одна компания, молодые ребята, молодцы. Вот они сейчас франшизу Happy Cake деген производят торты. Ну, такие без каких-то химикатов и так далее делают торты. Вот у них есть, смотрите, Инстаграм, happycake.kz называется. Это вот у них по всему Казахстану Инстаграм. Вот смотрите, вот у них пост. Вот здесь вот с правой стороны, да, смотрите, қазақша орысша жазады, это вот қазақшасын белгілеп қойдым. Вот, смотрите, один абзац, сделали пробел, второй абзац, пробел, третий абзац, пробел и телефоны показали. Ну, здесь как бы цен нету, у них там, они уже раскрученный бренд, уже как бы цену как бы стараются на сайт.
У них цены меняются быстро, быстро меняются, каждый день меняются цены, соответственно, формат. Но смотрите, кратко, три, максимум 4 абзаца, и между ними пробел, кратко, қазақша, орысша жазып қойған. Следующий. Вот смотрите, то же самое, это в другой области, та же франшиза в другом формате. Тоже, смотрите, фотография. Вот здесь очень важно. Видите, здесь девушка стоит. Девушка, которая готовит торт. Эта девушка работает в этом хэппи-кейке. Все, қазақтың қызы осы хэппи-кейкті істейді. Осыған, так, но менің жерлесім ғой деп біреу көрген кезде кәдімгі өзіміздің қарапайым қазақтың қыздары соны жасайды екен ғой, осыны алуға болады екен ғой деген сияқты. Мына жақта семейный не кішкентай қызы мен шешесі не кәдімгі торт алып соны пайдаланып жатыр. Ешқандай қиыны жоқ қой. Әп-әдемі суретке түсіріп, міне мына жақта оң жағында жазып қойған 3-4 абзаца, кратко и телефоны. Типа, обращайтесь, мы вам готовы. Видите, доверие есть. Это люди не с интернета, это люди, кәдімгі сол қаланың, сол ауылдың азаматтары. Сол себептен сіздердің да, у вас тоже в Инстаграме обязательно должны быть люди именно вашего аула, именно вашего района, вашего города, родные, даже родных надо как бы это. Для них тоже же это же как говорится, пиар, как реклама, да, там. Их будут знать, ничего страшного, қорықпаңыздар одан. Келесі, смотрите, тоже Happy Cake, это уже видео, тоже смотрите, буквально 2 абзаца, даже 1 абзац. Вот. Сладкая история на каждый день. Это информация как говорится, о производстве. То, что я вначале вам говорил, о себе, о производстве, о продукте. Вот 3 задачи, которые нужно постоянно, 3 блока, которые нужно использовать. Үш бағытты қамтитын Инстаграмда кемінде сондай бағыттар болу керек. Сіз туралы, производство туралы, және осы өнім туралы. Міне мына жақта рилсте, мына жерде кішкене мына видеосында тіркеп қойдым. 2 абзацтан қазақша орысша жазып қойған. Әп-әдемі. Келесі. Міне бұл жақта да. Енді Happy Cake өзіміздің Қазақстанның бренді, қазіргі таңда 20 облыста өзінің өкілдігі бар. Бұл бір ғана мысал. Так, келесі, мынау Honeyborn деген шетелдік бір компания. Олардың инстаграмына кірдім, қараңыздар. Тоже 3 абзацтан, между ними пробел, кратко, и цены жазып қойған. Конверты от 20 тысяч, пледы от 16 тысяч, комбинезоны от 13 тысяч. Кәдімгі бағаларында жазып қойған. Ол өте керек нәрсе. Міне келесі, қараңыздар. Инстаграмда осыны халықаралық деңгейде шоп деген бір инстаграм парақшаны аштым. Бұл халықаралық деңгейде американский бренд деп ойлаймын. Қараңыздар, бұл жақта адамның суреттері бар. Мына бір қыздың суреті бар. Бір азамат кәдімгі производство туралы бар. Өнім туралы информация бар. Көрдіңіз ба, бұл шетелдік кәдімгі халықаралық деңгейде компаниялардың өзінің инстаграм парақшаларын. Біз құдай қаласа соған не жасаем, соған ұқсауға. Потом просьба, еще одна подсказка. Возьмите для себя 1-2 инстаграма, на которые вы хотели бы быть похожи. Пусть это будет не инстаграм, условно, вашего соседа, там, подружки или там формат. Берите выше. Возьмите какую-то казахстанскую крупную, интересную компанию. Или возьмите какую-то международную компанию. Вот 2 инстаграма, постоянно смотрите, как они делают. Какие цвета используют в формате. И просто нужно повторять. Все мы это проходили, я то же самое веду в таком формате. Иногда смотрю какие-то фишки и максимально стараюсь на них быть похожим, но все равно будет своя изюминка. Соответственно, вы для себя 1-2 инстаграма нужно для себя как пример выбрать, чтобы на них быть похожим. И здесь не надо для себя постоянно говорить, иногда многие кому-то скажешь, они говорят, у меня же нет фотоаппарата, у вас есть телефон, у вас есть продукция, в этом и фишка, и у вас есть цех производства. Вот самые главные вещи, которые на сегодняшний день нужны для вообще как говорится, для торговой площадки именно в Инстаграм. Сіздерде қазірде телефон, производствоңыз бар, өніміңіз бар. Көп азаматтарда телефон бар, бірақ өнім ешнәрсе шыға алмайды. Кейбіреулерде производство нәрсесі бар, бір телефондар, енді қазір құдайға шүкір телефон қандай болсын да телефон бар, суретке түсіре алады, соның өзі үлкен құрал, соны пайдалануымыз керек. Соның өзі интернет болу керек. Интернет болса әрі қарай қорқпаңыздар, біз ауылдамыз ғой, недеміз ғой, біз үйренеміз. Ол
неде отговоркалар. Кәдімгі сіз кемінде бір екі күшті халықаралық деңгейде өзіңізге ұнайтын магазин болсын, былай кремдер сататын бір инстаграм парақшасы болсын, басқа қалар Америка болсын, Европа, шетелдің үлкен, өзіміз Қазақстан үлкен бір жақсы компаниялар инстаграм ішіне кіріңіз да, соны пример мысал ретінде, вот мен осыған ұқсағым келеді, осыған маған жағады, осындай форматты мен осындай істеймін деген өзіңізге кәдімгідей соған қарап күнделікті соған қарап тырысуымыз керек. Так, теперь давайте вопросы-ответы. Вот вкратце это на сегодняшний день информация. Пока вкратце постарался вот так сделать, чтобы не тянуть. И давайте, если какие-то вопросы будут, я готов ответить. Құрметті әріптестер, сұрақтарыңыз болса, қазір міне сұрақ-жауап несіне көшейік. Сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынбыз. Енді мен айтып отырмын ғой, қазір жарты сағат болсын, 40 минут болсын, сіздерге былай точно, ярко, сочно, кәдімгі бір өзіңізде тез алатын ақпаратты сіздерге бермекшімін. Әрі қарай бұл ғана бастама, әрі қарай өткенде мен айттым, 2-3 рет біз аптасына кездесеміз, үйретеміз. Болашақта группаларға бөлеміз, оны әрі қарай да жұмыстарымызды жай степ-па-степ жүргіземіз. Қандай сұрақтарыңыз болса, мен жауап берейін. Сәлеметті. Мен сұрақ қойайын. Мен сұрақ қойайын деген едім. Анау инстаграмда бағаларын сұрайды. Өзіңіз туралы айтып беріңіз, себебі мына жақта көп адамдар отыр да. Мен Егеубаева Жадыра, Тараз қаласынанмын. Сабын мен натуральное мыло, шампунь, сондайлар шығарумен айналысамыз. Цехымыз бар, мини цех. Мен сұрақ қойайын деген едім. Мысалға біз магазиндерге таратамыз да, сабындарымызды, шампундарымызды. Бірақ енді біз өз бағамызды, көп адам инстаграмнан бағасын сұрайды. Сон бағаны қойып қойған дұрыс емес шығар енді. Ол жерде біз магазинге таратқаннан кейін прямой өзімізді реклама жасап кеткенде боламыз да бізше? Или қалай болады? Мысалға этикетканың сыртына қояқ десек, инстаграмда ол жерде бағалар тұрады. Ал магазин бізден алып сатады ғой, сондықтан ол магазиннің бағасымен бірдей болу керек па, біз сол баға жағынан кішкене. Сосын этикетканың сыртынан өткенде мен инстаграм парақшамды қояйын десем, сон не үшін қоясыз деп бір кісі айтты да, ол арналған. Ол бізге арналған ғой дейді да, жаңағы магазиндерге арналған нәрсе ғой ол. Сіз өзіңізді рекламалап кетесіз ол кезде дейді, инстаграмды қойсаңыз дейді. Сон енді баға жағы қалай болады екен? Түсін, керемет сұрақ. Коллеги, смотрите, вот сразу кішкене орысша аударып берейін сіздерге да, басқа облыстарға. Қараңыздар, вот хороший вопрос. Жадыра у нас в Тарасской области, в Жамбульской области производит товар, у нее забирает магазин. И магазин, например, просит, то есть она дает, например, продают по одной продукции, они делают сверху надбавку, они продают в своем магазине. Теперь говорят, Жадыра хочет, например, поставить цену, они говорят, не ставьте, потому что у нас же как бы другая цена. Но Жата екі былай жасауға болады. Қараңыз, Жадыра, сіз мына магазин енді эксклюзивті, енді тек қана сол магазинмен сататын болсаңыз, сондай жасауға болады. Бірақ сіз былай жасауға болады да, қараңыздар. Дистрибьюторларға мынада бағаларын былай жасауға болады да, ішіне. Дистрибьюторларға әрі қарай магазиндерге осындай бағамен сатамын деген. Осындай кемінде деп жазып қою керек та. В скобках минимум дейді ғой, кемінде осындай бағамен сатамын. Себебі или, например, сол магазинмен сіз кәдімгі келісім шарт дегенде кәдімгі келісім жасап, сол магазин сатсаңыз, сіз да сол магазин туралы менің продукциям осындай бар, сол магазиндегі суреттерді түсіріп, сол магазинде бағасы осынша деп жасау керек. Егер немесе былай жасау керек, ана магазиндерді кейбір қарасаңыздар, оптом осынша, как бы штучно осынша деп. Мен бағасын не себептен айтып жатырмын? Себебі біздерде енді былай қалыптасқанда, Қазақстанда көбінесе, егер өнім ауылда натуральный форматпен шығарса, ол қымбат дейді. Қымбат деп не болып қалғанда, адамдар ойларында қалып қойғанда, сол себепте сол ойды бұзу үшін біз кәдімгі көрсетуіміз керек. Сізге адам жазуы мүмкін. Ау?
қараңыздар айтады. Сол себептен мен сіз жадыра сол магазинмен сөйлесіп, давайте тогда сіздің бағаларыңызды жазайын. Бірақ сол бағаны жазыңыз да, сол суретті беріңіз осындай бағамен. Егер азаматтар оптом алғысы келсе, мына продукцияны оптом минимум деп жазып қойсаңыз, есть такая фишка, минимум деген баға бар да, то есть от этой цены или от деп жазып қою керек. Ол ешқандай қиын. Бірақ төменде жазып қойсаңыз болады. Как бы у нас как бы идет там этот, мы обновляем цены деген бір строчка берсеңіз болады. Или скобканың ішінде. Так что это ничего. Просто цена сейчас очень сильно кәдімгі в точку бьет. Вот на примере вам скажу. Мысал ретінде айтайын. Например, қазір көп адамдар киімдер алады да. Көп адамдар қазір инстаграмда киімдер сатады. Кәдімгі не ішінде түсетін как бы жазулар болады ғой адамдарға, қаншадан сатып аласыңдар, бәрі қаншадан сатып аласыңдар, сколько стоит, я ответил в личку дейді да. А некоторые компании молодцы, как они делают, они открывают инстаграм и говорят, сезон осенний, вот продаем такую-то продукцию от 5000 тенге или от 1500 тенге. Минимальная партия, там, условно, такой формат делают. И этим сразу адамдар, вот, все хорошо, звонят, говорят, давайте. Я сам обращаю внимание на те продукцию, мен ана барып, енді қазіргі таңда не қойды, көп азаматтардың уақыттары жоқ қой. Сізге, например, Алматыдан или кейбір азаматтар қарау мүмкін, Астанадан дистрибьюторға қарау мүмкін да. Сол кезде там, пока сіз, может быть, олар звондап сізге, сіз, например, тойда или бір келіссөздерде отыруыңыз мүмкін да. А ол дистрибьютор звондап отыр, қаншадан беріп жатсыңдар деген формат. А ол примерно сіздің парақшаңызға кірді да, она продает от 1500 тенге. Так, примерно формат. Все, так мне надо договориться за 1300 или за 2000. И у них сразу уже точечный вопрос. Вот моя рекомендация такая, менің ұсынысым сондай да, бағаны или магазин, или басқа, как бы этот, минимальный бағаны қойып та, оптовый алсаңыздар, осындай болады деп. Еще какие вопросы? Ну, хороший вопрос. Негізі этот, давайте отдельно сіз магазиніңізді этот, тоже көрсетіңіз, қай жақта, қайсы полкада тұрғанын, сол туралы суретке түсірсеңіз, вообще керемет болады. Одан кейін магазиндермен, қазір біз негізі магазиндерге таратуға құқылы емеспіз ғой да, өйткені бізде сертификат жоқ қой. Біз прямо... Давайте по сертификату это отдельно мы это проведем. Бұл жақта екі мәселе, два вопроса, да. Кейбір магазиндер енді не дейді, удома, үлкен емес, магнумға ұқсамаған кішкентай магазиндер сертификатсыз продукцияңызды алуға дайын. Оны как бы былай қазір кішкентай нелерде сатып жатыр. Бірақ біздің мақсатымыз сіздерді әрі қарай осы сіздерге үйретіп көмектесіп, сіздердің болашақ сертификация алып, енді сертификация болған дұрыс қой. Бірақ пока енді жетіп жатырмыз, біз әлі кішкентаймыз сізбен бірге. Біз болашақта оны жасаймыз. Бірақ қазірдің өзінде сертификатсыз кішкентай магазиндер болса, дистрибьюторларға ақылдасып, осы пока енді осыны жасаймыз, міне натуральный, осындай ешқандай несі жоқ, бірақ біздер пока сертификатқа енді талап етіп жатырмыз. Описание продукции бар, бірақ оны сертификация енді келеміз, құда қаласа бір 2-3 айдың ішінде аламыз деп сондай ниет жазамыз. Бірақ көбінесе үлкен магазиндер сондай сертификаттарды талап етеді. У нас по сертификации был вопрос, что мы к сертификации придем, мы вам будем помогать, консультировать формат, но это затратно, это еще время и так далее. Сейчас есть магазины, которые условно покупают продукцию, ну, такие небольшие магазины, которые покупают продукцию без сертификации, покупают продукцию, ну, главное, покажите, чтобы должно быть описание и так далее. А большие магазины, как Magnum, такие сетевые магазины, понятно, они требуют сертификацию. Мы к этому придем, степ-бай-степ. Вы еще маленький, вы еще микро, мы еще к вас доведем до такого уровня, что у вас будет и сертификация, и все какой-то формат. Но сейчас, чтобы не ждать, күтпеу үшін, сіз описание и так далее, кәдімгі барып небольшой магазиндерге инстаграм арқылы сарафанное радио. Енді инстаграмда был да сарафанное радио, бірақ такой точечный, как сауда-саттық сарафанное радио, как бы системное сарафанное радио дейді, сол сияқты. Еще какие вопросы? Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Ұялмай беріңіздер, мен ешқандай бір чиновник емеспін, андай кәдімгі бизнесменмін, осы маркетинг бойынша. Ұялмай сұрақтарыңыз беріңіздер. Әрқайсысын талқылайық, көрейік. Саламатсыз ба, Асқар мырза? Саламатсыздар, Эльвира апай. Здравствуйте, дорогие участники. Я
с Акмолинской области, город Кокшетау. У меня вопрос такой, будут ли еще обучающие материалы по ведению Инстаграма, например, как мобилография и монтаж видео? Будет, к этому придем. Вот это только начало же у нас. Вот мы в прошлый раз еще дизайн до конца не раскрыли. Сейчас по Инстаграм, вот это первый тренинг обязательно будет. Обязательно будет. Благодарю. Потом сразу подсказка, смотрите, не дожидаясь, например, обязательно, вот Инстаграм у вас каждый день должен при себе быть. Второй момент, обязательно загрузите приложение YouTube. Ну, многие загрузили, многие не загрузили. Теперь я сам что делаю, да, реальный пример, да. Заходите в YouTube, например, там тоже очень много обучающих материалов, очень много подсказок, которые нужно там тоже тренироваться. Просто моя задача, я тоже, например, может быть, нового не даю, но я как ваш, условно, как бы сосед, я ваш как братишка, как ваш брат, я своими эмоциями делюсь, как я сделал правильно и какой у меня результат как бы пошел. Вот в этом фишка. А когда вы смотрите, условно, вот проблема иногда, когда ты смотришь какой-то тренинг, где-то происходит в Европе, в Москве, там, в больших городах, иногда чуть-чуть, как бы, как сказать, ну, не лень, а как бы иногда есть какой-то, ну, вопрос даже не доверия, а вопрос есть такой, что, ну, ладно, я в следующий раз постараюсь. А когда ты вот так воочию вот с Асхаром можешь позвонить ему и сказать, вот, Асхар Мурза, я вот это сделала, вот так получилось, я вам сразу отвечаю, да, вот так делаем, формат, это уже другой эффект. И наша задача, и вот я самое главное, самое главное, вот сейчас мы к домашним заданиям придем, очень важно, чтобы, как говорится, были эмоции людей, вот харизма людей. Пусть она будет маленькая, большая, такая как бы активная, как у меня, но пусть она будет. Сейчас люди, вот любого послушайте, Марвулана Сисимбая, послушайте крупных там маркетинговых компаний, даже вот этих американских, я всех переслушал, все говорят, люди доверяют не продукции, люди доверяют людям, производителю. Если вы там, вот, например, у нас есть там Жадра, Александра, Эльвира, Мария Шапай, Виктория, формат. Если вы будете говорить, вот я вот это делаю, ну пусть спокойно, пусть я активный формат, они вам доверяют. Сейчас люди доверяют человеку, а потом продукции. А не так получается. Вот эта продукция вроде как бы классная. У нас мы делаем handmade, мы делаем руками, мы делаем своей как бы, ну, такой философией, мы стараемся делать это вот наша фишка, то, что мы делаем своими руками, это может быть малые объемы, но мы стараемся делать его в таком в натуральном формате. Мы же всегда пишем natural products, organic products, bio products. То есть это фишка. Соответственно, мы должны показать человека, который этого делает. И везде у нас хромает вот именно вот это направление. Все дают какие-то там баннера, все дают какую-то продукцию дают. А если я, например, вот как бы там возьму бублик, его съем, скажу, что-то вкусно, еще бы соль добавить, вообще бы классно было. Все, мне доверяют. Так что сейчас люди идут на эмоции людей. Эмоции людей очень важны. Так, Анна Суратранс, еще какие вопросы? Здравствуйте, можно задать еще вопрос? Анна, конечно. Подскажите, пожалуйста, а вот обязательно ли Инстаграм вести вот со своей продукцией отдельно? Или же вот, например, можно ли, вот у нас, например, магазин, и мы еще и производим продукт. И на своей странице нашего магазина часто публикуем фотографии, рилсы со своим продуктом, сторисы, там у нас есть актуальные сторисы. Можно ли так? Либо нужно отдельно прям заводить Инстаграм и вести только со своим продуктом? Супер вопрос. Вот я как раз забыл про него, это у меня в голове же. Смотрите, вот многие думают как, да, стандартно. Так, я вот про себя, это у меня отдельная страница, я просто объясню, чтобы вот, ну, как бы, было всем понятно. Все думают как, вот про себя это у меня, вот даже на работе, в любой корпорации всегда бывает такой момент. Про себя это у меня отдельно, я там в субботу-воскресенье купаюсь, там где-то как бы двигаюсь с семьей и так далее. А вот то, что я произвожу, то, что моя продукция, это вот отдельно. Но бывает такой момент, что у него энергия на вот этот магазин не хватает, соответственно, он тратит деньги, чтобы люди начинали его раскручивать. В нашем это может быть позволить себе крупная компания, там, я не знаю, BI Group,
там, я не знаю, там какие-то нефтяные компании. Наша фишка, то, что мы сами делаем, и я вот философию сказал, что такое семейный бизнес. То, что вы вместе их миксируете, это наоборот круто. Это сейчас тренд Инстаграма, и оно так должно быть. Потому что мы этими отличаемся, что мы микробизнес, но очень важно, чтобы вы, как сказать, чтобы можно, знаете, как вот разделить? Сделать отдельные как бы фоны, да, например. Когда вот у меня сзади, вот смотрите, вот есть синий фон, там бирюзовый фон и вот такой, да, там Marvel фон, да, называется Marvel, да, такой яркий. Можно тот же Инстаграм разделить на цветовые гаммы, да, условно. Когда про семью, там, про себя и так далее, там, ну, как бы, как вы отдыхаете, там, с семьей и так далее, это может быть там отдельный фон, там, синий фон. А продукцию у вас можно как бы сделать, ну, я условно говорю, там где-то надписи как бы сделать по продукции. Совмещение должно быть у нас, но больше старайтесь как бы о продукции, вот о себе это семья про ваш формат, о продукте и производстве. Главное, добавьте, как вы производите, как вы это делаете, как вы к этому пришли, какие фишки вы используете в сырье, как вы нашли это сырье, у кого вы купили это сырье, с кем вы делаете, кто она такая или кто он такой. Вот такое о производстве нужно как бы, больше как бы, информации. И совмещать нужно, не бойтесь, это классно. А потом просто мы стилистику выстроим. И потом не бойтесь. У нас вот, смотрите, такой момент. Не обязательно, чтобы было там 10 тысяч подписчиков. На вас может подписано всего лишь там 200-300 человек. Может быть меньше, 100 человек. Но сейчас маркетологи, крутые маркетологи говорят, пусть у тебя будет мало, но из этих мало есть люди, условно, 10-20 человек, которые конкретно вас смотрят. И вот на них вы опираетесь. У нас иногда бывает такой момент, я вам реальный пример скажу. У нас есть, например, у меня, вот я сам себе заработал 6 тысяч подписчиков. Я вот каждый день, ну не каждый день, стараюсь очень активно, я вообще в свое время был очень активно. Но есть люди, у кого-то 15 тысяч как бы, подписчиков. Ну, я смотрю, ну, вроде бы как будто это очень много. Теперь я смотрю, как бы там лайки на фотографии, анализ делаю. Оказывается, многие покупают себе вот этих подписчиков. Очень много покупают. Ну, может быть, это и хорошо. Молодцы, то, что двигается, но результат в целом, он не такой, как бы баланс, он не такой высокий. Он почти одинаковый. Но когда у вас 200-300 подписчиков, но вы сняли интересную историю, там, например, видео сняли там, о своей продукции, вот как ребенок кушает или там как вы с партнером делаете, у вас может набраться 3-5 тысяч просмотров. И из этих 3-5 тысяч просмотров обязательно клюнут минимум 50 человек. Вот в этом фишка. Несмотря на то, что у вас 200-300 подписчиков. Так что правильно объединяйте, но старайтесь больше, вот, как называется, вот то, что я говорил, о продукте, о производстве, о как бы, товаре, интересную как бы, информацию как бы, выкладывать. Потом по стилистике, потом сделаем отдельную Инстаграм по стилистике Инстаграм. Какую цветовую гамму? Мы же дизайн сейчас разрабатываем. Не бойтесь ярких цветовых гамм. Я почему говорю яркие цветовые? Вот у меня задний фон, да, вы сразу обращаете внимание. Вот у нас, смотрите, здесь сейчас сидят, вот такая фишка, минимум фишка, вот сейчас 30 человек сидят. Но из-за того, что у меня задний фон яркий, они сразу видят, кто разговаривает, как бы, да, на него обращать внимание. То же самое мы и делаем. Мы делаем, чтобы люди обратили внимание, мы говорим, что у нас классная такая продукция. Еще какие вопросы? Таханай сұрақтарыңыз бар. Еще вот по фотографиям, да, просьба. Обязательно, ну, многие иногда забывают. Пожалуйста, фотографируйте на телефон. Ничего страшного, у вас как бы телефон со стороны света, да. То есть вот, например, иногда бывает, вот мне сейчас фотографии отправляют, чуть-чуть, ну, как бы они темноватые. Они фоткают напротив окна. Нужно от окна фотографировать. Старайтесь фотографировать от окна. Если вообще пасмурно и так далее, тогда как бы ставьте режим, там есть яркость в телефоне, надо ставить и так далее, как бы, ну, чтобы максимально сделать продукцию ярче. А потом из них добавить краски и так далее, это можно как бы, не сложно.
Так, коллеги, так, все, мы уже все, чисто час уперлись, вопросы рассмотрели, теперь домашнее задание. Коллеги, давайте, әріптестер енді үй тапсырмасы. Сіздермен өтініш, осы айтылған нәрселердің қорытынды ретінде үш нәрсе істеңізші, сіздерге бір өтініш. Біріншісі, сіз туралы кішкене екі фото и екі видео түсіруіңіз керек. Соны Инстаграмға енгізіңіз. Соны маған личкаға осы Инстаграмға мен осыны істедім деп жіберіңіз. Просьба, первая задача. Снять 2 фото о себе. Ну, смотрите, вот здесь я вам даю как бы разные темы. 2 фото о себе, 2 видео о себе, но связанные с вашей продукцией. Вопрос такой, то есть не отходите, я вам не хочу, чтобы вы куда-то там отошли там, такой формат, связанный с вашей продукцией. Можно, как вы пришли к этому продукции, там 2-3 абзаца разместить в Инстаграм ваш и мне ссылку скинуть в личку. И потом я еще раз поработаем, как бы формат. Не бойтесь, получится, не получится, это второй вопрос. Главное начать. Второе задание. Нужно снять одно фото, давайте вот также начнем. 2 фото, 2 фото, 2 видео о производстве. Тоже разместить в этот. Постарайтесь креатив, яркость, посмотрите, вот как в этот, с детьми такой формат, посмотрите. Нужно разместить ваш Инстаграм и мне личку скинуть. И третье задание. Екінші қазақша айтып берейін. 2 сурет, біріншісі, да, 2 сурет, 2 видео сіз туралы әрқайсысын отдельно Инстаграмдарыңыз, парақшаларыңызға енгізіп, соны маған ссылкасын тікелей өзіме жіберіңіз. Екінші тапсырма бұл производство цехтарыңыз бойынша. Вот у нас вот цехтарыңыз бойынша 2 сурет жіберіп, 2 видео түсіріп, краткий, соны неге Инстаграмдарыңыз, парақшаларыңызға енгізесіздер, маған личка жібересіздер. И үшіншісі, так, третье задание нужно сделать давайте не о товаре, давайте сделаем как, сфоткать минимум 2 человека, дочка, сын, близкий, то есть ребенок какого-то, как бы, ну, там, братишку, сестренку, посмотрите, вот один, второй близкого человека, вместе с ним сделать фотографию с вашей продукцией. И краткое видео снять, тоже с ними, тоже снять, как они открывают, кушают, или посмотрите краткое видео, может быть, их эмоции, пусть дочка, сын, ну, как бы, дети скажут, вкусно, и так далее, если понравится, чтобы это не было так, как бы называется, өтірік болмау керек, чтобы это было честно, ну, понравилось, как тебе формат, снимите тоже в Инстаграм и мне в личку. Вот 3 задания. Просьба, я потом... Скажите, пожалуйста, что победителям вручается приз, и все постараются. Да, приз. Давайте. Кто сделал лучше? Я от себя, как бы сейчас мы придумаем со своей командой, у нас тоже здесь целая семья, мы придумаем для вас приз. Приз, пока не буду говорить, потом как бы сделаем. Я сделаю вам еще... кто лучше сделает, ну как бы кто постарается, у кого какой формат, я вам сам сделаю такой мини-ролик, не только дизайн, мини-ролик о вашей продукции. Давайте вот такой подарок сделаем. Хорошо? Әріптестер, сіздерге үлкен рахмет. Бүгін тікелей эфирде сіздермен болып, осындай 1 сағаттың ішінде, осындай көп мысалдарды қарадық. Мен осы презентацияны PDF форматында сіздерге жіберемін, қараңыздар. Оны астарларына сөйлесіп жатырмын. Бұл сіздерге арналған. Бұл мынандай оқытуды сіз көп жерлерде таба алмайсыздар. Сол себептен біздің ниетіміз
сіздерге осындай яркий формат кәдімгідей ойыңызға, тәжірибеңізге жеткізу. Наша задача, такую вот фишка, то, что мы вот так с вами встречаемся, у нас тоже здесь как бы такая семья, мы все стараемся вам вот поделиться эмоциями вместе с вами и вы делитесь эмоциями, вместе с вами сделать вот такие, ну, крутые тренинги, чтобы повысить у вас навыки. Это где-то очень дорого стоит, но мы, несмотря на это, делаем крутой, стараемся, несмотря на что микробизнес, нам ничего страшного, мы сделаем его крутым производителем, крутым брендом. Наша задача в будущем, мы придем, что кто-то из вас, не даже не кто-то, все из вас станут Камера, брендами, станут брендами. еще, сотқаны. Бұл, видеоға түсіріп яқыл, бұл. Әрқайсыңыз сіздің бренд болады, соған біз кәдімгі жұмыс жасаймыз, сіздердің кәдімгі бренд жасаймыз. И осы тек қана Қазақстан бойынша емес, басқа шет елге шығатын. Сіздерге үлкен рахмет, аман болыңыздар. Барлығына записьті YouTube-қа енгіземіз, сіздерге әрі қарай көруге болады. Сау болыңыздар, аман болыңыздар, ауырмаңыздар. Спасибо большое. Всего доброго. Всего доброго. Давайте. Как говорится, у нас девиз лучше тот, кто пробует, а не тот, кто думает и думает, как его сделать. Так что, құдай қаласа, үлкен нәтижеге жетеміз. Аман болыңыздар.